Фразеологизм туралы жалпы түсінік. Фразеологизмдерді тұрақты сөз тіркестері деп те атайды. Олардың еркін тіркестерінің айырмашылығы бар. Фразеологизмдердің негізгі белгілері: мағына тұтастығы, кем дегенде екі сөзден құралып, бір мағына береді. Мысалы, жүгері құм болды, нарттай жанды. Құрылымның тұрақтылығы, құрамындағы сөздерін өзгертсе, мағынасы мүлдем бөлек болып кетеді. Мысалы, сағы сынды дегенді сағы үзілді деуге болмайды. Қолдану тиянақтылығы, сөйлеуші дайын тұрақты тіркес ретінде қолданады. Бейнелілігі, сөйлегенде сөз бейнелі, әсерлі шығады. Қабағы кірбің тартты деген бейнелі фразеологизмнің баламалары ренжіді, жабырқады дегенді білдіреді.